Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Гүлбашына қатыва. Алай дүлей боранынан бір тәулікте 53 адам құтқарылды. Олар Байғанин, Мәртөк, Қарғалы мен Мұғалжар аудандарының тұрғындары. Қолайсыз ауа райынан демалыс күндері облыста құтқару қызметі үздіксіз жұмыс жасады. Қазір өңірімізде ұйтқып соққан боранға байланысты облыстық және республикалық маңызы бар жолдар жабық. Облыста екі күннен бері қандағаш ембі шалқар, ұрғыз республикалық маңызға ие жолының ембі шалқар учаскесі жабық, сонда яқы Дөң Батамша, Петропавл Хазіретов, Ақтөбе Радниковка, Мәртөк, Покровка, Темір Кенкияқ ембі таш жолдар жабық. Алайда ескертуге құлақ аспай жолға шыққандар жетерлік. 33 адам эвакуацияланды. Құтқарушылардың көмегімен 9 автомобиль, жергілікті атқарушы органдардың көмегімен 11 бірлік техника қар құрсауынан шығарылды. Қазір кезде қандағаш ембі шалқар ырғыз республикалық маңызы бар автокөлік жолының ембі шалқар учаскесі жабық, сонымен қатар облыстық маңызы бар 4 жол жабық. Өткен демалыс күндері 112-ге қоңырау шалып, көмек сұрағандар көп. Бір күннің ішінде барлығы 86 іздестіру жұмыстары жүргізілген. Байғанин ауданы Ақшұқыр елді мекенінен Қарауыл елдіге қарай шыққан түгелдей бір отбасы қар құрсауында қалған. Аудан әкімшілігі газель автокөлігін жіберіп 6 адамды құтқарды. Мәртөк ауданы Радниковка ауылында да осындай жағдай. 15 адамды жергілікті әкімшілік көлік жіберіп қар құрсауынан шығарған. Байғанин ауданынан Ақшұқыр елді мекенінен УАЗ автокөлігімен жолда қалған 6 жолаушысымен адамдар әкімдіктің, жергілікті әкімдіктің күшімен олар Қарауыл келді ауылына жеткізілді. Сонымен қатар Қарғалы ауданында Батамша Храмтау тас жолының 15-ші шақырымында бір УАЗ автокөлігі 6 жолаушысымен жолаушылар Батамша ауылына жеткізілді. Техника кейін сосын шығарылды. Жолға шығып кеткен адамдар ғой, техникалары қарда тоқтап қалып, ауылдарына жете алмай жолда қалған адамдар. Мамандардың ескертуіне құлақ аспай жолға шығып кеткен жолаушылар арнайы техникалардың көмегімен құтқарылған. Жолда қалған 53 адамның екеуі бала. Қазір облыстағы республикалық маңызы бар жолдар жабық. Құтқарушылар облыс тұрғындарынан 112 қызметі жіберген ескертулерге құлақ асуды өтінеді. Жанар Датқызы, Жаслан Жыбай, Тәулік. Ертең облыста қар жауып, боран болады, кей жерлерде тұман түсіп, көктайғақ болуы мүмкін. Синоптиктердің болжамы бойынша облыста түнде 2-7 градус, кей жерлерде 10 градус аяз. Ал күндіз 5-10 градус нөлден төмен. Оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 14 метрге жетеді. 22-23 ақпанға ауа райы облыс бойынша 23 ақпанда күндіз кей жерлерінде жауын жауады. Құптайғақ жайы бұрқасын болады, кей жерлерінде тұман түседі, оңтүстік батыстан жел соғады, күші 9-14, 22 ақпанда кей жерлерінде 15-20 метр секунд. Ауа температурасы түнде 2-7, кей жерлерінде 10 градус, күндіз 2-7 градус аяз, кей жерлерінде 2 градус жылы болады. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Өңірімізде көші-қон заңын бұзған шетелдіктер көп. Дені Өзбекстан Республикасының азаматтары. Облыс аумағынан 108 шетелдік шығарылды. Бұл Ақтөбеде өткен мигрант шұғыл алдын алу шарасының нәтижесі. Әкімшілік жауапкершілікке шетелдіктерді тіркеу ережесін бұзған 45 азамат және шетелдік жұмыс күшін пайдалану ережесін бұзған 20 қазақстандық жұмыс беруші азаматтар тартылды. Сонымен қатар еліміздің көші-қон заңнамасын бұзудың 4 факт анықталып, шетелдіктерге қатысты 4 қылмыстық іс қозғалды. Көбінесе еңбек заңнамасын бұзған үшін тартылады Өзбекстан Республикасының азаматтары. Қаладағы жаңағы көлік жөндеу станцияларынан анықтады. СТО-ларда жұмыс істейді. Сондай факт анықталып, қылмыстық жауапкершілікке тартылды. 15 мен 17 ақпан аралығында облыс бойынша мигрант шұғыл алдын алу шарасы өтті. Іс-шараның мақсаты көші-қон заңдылығын сақталуын қадағалау, облыс аумағында заңсыз қызмет етіп жатқандарды анықтау. Іс-шара барысында ел аумағында болу ережесін бұзған 287 шетелдік әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Шетелдіктерді заңсыз жұмысқа қабылдаған 20 ақтөбелікке айыппұл салынды. Қазақ ойыл Ақтөбе компаниясында былтыр мұнай өндіру көлемі 6% төмендеген, соған қарамастан кәсіпорын басшылығы жұмысшыларды қысқартпай, олардың жалақысын азайтпай, әлеуметтік төлемдерді уақытылы төлеп отырды. Бүгін облыстық әкімдік компания және кәсіподақ ұйымы арасында әлеуметтік кепілдіктерді сақтау туралы 3 жақты меморандумға қол қойылды.
Қазақ-Ойыл Ақтөбе компаниясы біздің облыстағы мұнай және газ өндірісі бойынша екінші ірі кәсіпорын. Қазір мұнда 567 адам еңбек етеді. 75% өндірістегі жұмысшылар. Басым бөлігі облыс тұрғындары. Компанияның жалақы қарызы жоқ. Керісінше 2015 жылмен салыстырғанда былтыр жұмысшылардың еңбекақысы шамамен 5%, әлеуметтік төлемдер сомасы 6% өскен. Орташа жалақы мөлшері 330 мың теңге. Жұмысшылардың әлеуметтік төлемдері уақытында төленген. Мұнай ұңғымалары бар Байғанин және Мұғалжар аудандарының тұрғындарына былтыр 4,7 миллион теңгеге әлеуметтік көмек көрсетілді. Әлеуметтік міндеттемелерін орындауға тырысқанымен компанияның өндіріс көлемі азайып кеткен. 2016 жылы мұнай өндіру көлемі төмендеді. 761 мың тонна мұнай өндірілді. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 6,1%-ға аз. Бірақ жоспардан 9 мың тоннаға көп. 615 миллион текше метр газ өндірілді. 9 миллион текше метрге көп. Компания мемлекетке 21,5 миллиард теңге салық төледі. Компания басшылығы биыл 698 мың тонна мұнай, 506 миллион текше метр газ өндіруді жоспарлап отыр. Көлемі тағы да азаяды. Бұл жайтқа әкімнің көңілі толмады. Әрине, сіздердің компанияларыңыздың тұрақты жұмыс істегені керек. Сіздер уақытысында өздеріңіздің жалақыларыңызды алуларыңыз керек. На компания басшылығы өздерін алған міндеттерін толығыменен орындау керек. Біз оны енді әрдайым қарап бақылап отырамыз. Негізінен компанияны өткен 2016 жылы жаман жұмыс жасаған жоқ. Әрине, мұнайдың бағасының төмендеуіне байланысты, мұнайдың көлемінде аздап тұр 6%-дай 2015-менен салыстырғанда азайды. Бірақ енді оның есесіне газды шығару көбейді. Мынау инвестициядан да кішкене төмендеу бар. Мынау қазақстандық тауарларды көбейту жөнінен алынған міндеттер толығыменен орындалған жоқ. Облыс әкімі компания басшылығына мұнай өндіру көлемін қалайда төмендетпеу, ол үшін қосымша қор іздеуді, геологиялық барлау жұмыстарын қолға алуды, ең бастысы жұмыс орындарын сақтап қалуды тапсырды. Сондай-ақ мемлекеттік жеке серіктестік аясында қалада мектеп, балабақша, басқа да әлеуметтік нысандар салу ісіне үлес қосу керектігін ескертті. Жиын соңында аймақ басшысы, компания директорының орынбасары және кәсіподақ ұйымының өкілі әлеуметтік кепілдіктерді сақтау жөнінде ортақ меморандум жасасты. Гүлвира Сейтянова, Алексей Оразов, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қаладағы жағажайлар бәс саудада ыссы бауырсақтай сатылып кетті. Ал жалға алып соңғы 2-3 жылда осы іске бірнеше миллиондаған ақшасын салған кәсіпкерлер тақырға отырып қалдық дейді. Олар хабарды кеш естігендіктен аукционға қатысып, ақша салған жерлерін сатып алу мүмкіндігінен айырылып қалған. Ал олар былтыр облыс әкімдігінде өткен жиында жағажайларды сату аукцион емес, байқау тәсілімен өтеді дегенге иланған. Айман Болатқызы толықтырады. Демалыс орны деп айтуға келмейтін қоқыс полигон Анатолий Иванов осыдан 2,5 жыл бұрын қалалық әкімдіктен жалға алған. Осы уақыт ішінде 15 миллион теңгесін шығындап, електің етегін жағажайға айналдырады. Осыншама қаражатты жергілікті биліктің берген уәдесіне сеніп жұмсадым дейді. Әу баста бізге жағажайды жалға беріп жатқанда, егер осы іске ақша салып дамытатын болсаңдар, сіздерге біз жер актісін жасап береміз деді. Осыған сеніп, мен тұрғындар қалашығы жағажайына жеке 15 миллион теңгеге жуық қаржымды салдым. Судың табанын айналасын тазарттым, қоршадым, демалушыларға жағдай жасауға тырыстым. Ал қазір қалалық әкімдік бізді жерді аукционда сатып алуға мәжбүрлеуде. Біз саудада осы жағажайдың бастапқы бағасы 2 миллион 316 мың теңге болды. Біз сатып алуымыз керек екен. Және жыл сайын 2 миллион теңге аренда ақшасын тағы төлеп тұруымыз керек. Ал шомылу маусымы 1-1,5 ай ғана. Шығын өндіре алмаймыз біз. Бұл жер ондай ақша тұрмайды. Анатолий Ивановтың бір шомылу маусымындағы кірісі 3,5 миллион ақ теңге, шығындары еш өтелмеген. Жағажай 2-нің қожайыны болған Нұрлан Ағжолов та дәл осындай жағдайда. Былтыр облыстық әкімдікте жиналыс өтті. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың бұл жігіттер жағажайларға өз ақшаларын салып, еңбектенді, енді жағажайлар аукционда сатылмайтындай қылып шешіп беріңдер деген. Тамыз айында жер бөлімінен телефон соғып, жағажай иесі байқау тәсілімен анықталады деді. Ол уақытта әр жағажайды комиссия аралап, кімнің қандай өзгеріс енгізгенін, қалай еңбектенгенін бағалау қажет еді.
Нұрлан жалдап келген 0,18 гектар жер аукционда 8 миллион теңгеге өтіп кеткен. Нұрлан Ағыжолов әр маусымда 4 құтқарушы, кастер, медбекеге жұмыс беріп келген, ал күзетшіге жыл бойы жалақы төлеп отыр. Қонаев көшесіне қарсы бетте жағажай сақтаған Арман Қазбаев прокуратура облыс әкімдігіне арыздағандарын айтады. Мен әлі салған ақшам шығарған жоқпын, шын айтсам бар ғой. 5 миллионнан астам ақша салдым мен оған. Қоршауына, тазартуына, міне фотографиялар бар қаншама. Жаңа оның алдында қаншама қандай болған ол жерлердің, қандай мусорка болған ол жерлер. Свалка болған, кәдімгідей. Соның бәрін таза. За сезон даже шығарған мен айтпаймын. Қатысуға мен мүмкіндігім болмай қалды. Неге десеңіз, 2 күн бұрын маған айта қойды. Ертең аукцион болады. Даже я не смог внести гарантийный взнос. Менім жерімді олар өздері қайдан алған білмеймін, ценаларды қойған. Менім жерімді 3 миллионға қойып тұр. Стартовая цена 3 миллион. А где я их возьму? Я даже гарантийный не нашел, 150 тысяч на тот день. Демалыс орындары деген мәртебеге ие 10 учаске 15-ші ақпанда аукционға қойылған. Бәс саудада 9-ы өтті. Мемлекетке 30 миллион теңгеден астам қаржы түсуі қажет. Бұл жерлер сатып алу құқығымен 3 жылға жалға берілді. Демалыс орны болғандықтан жаңа иелері жағажайларды тек жазда ғана емес, жыл бойы кәдеге жаратуы тиіс. Сайтына да жарияланды, одан қалды теледидар арқылы да ескертілді бірнеше рет. Енді естімедім, білмедім деп айту, енді бұл айтқанда шындыққа жанаса болмайтын әңгіме. Сондықтан қатысуға ниет білдіргендерге ешқандай кедергі болған жоқ, келіп қатысты. Бұл кәсіпкерлердің ендігі үміті облыс әкімі Бердібек Сапарбаевта. Өңір басшысы сөздерін сөйлейтініне сенімді. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Учаскелік полиция қызметкерлерімен басқарушы компания директорларына ақсақалдар көмекке келеді. Олар елді мекендердегі шешілмей жүрген мәселелерді тұрғындардан біліп, билікке жеткізеді. Сенбі күні қала әкімі Ильяс Испанов учаскелік полиция бекеттеріне соғып, ардагерлерді таныстырды. Ақтөбеде 27 учаскелік полиция бекеті мен 28 басқарушы компания бар. Сенбі күні қала әкімі Ильяс Испанов олардың бір қатарының жұмысымен танысты. Нұр Ақтөбе, Ақжар 2, Қарғалы ауылы мен 41-ші разъездегі учаскелік полиция бекеттеріне соқты. Алда учаскелік инспекторлар мен басқарушы компания өкілдері бір жағада бас, бір жеңнен қол шығара жұмыс жасайтын болады. Оларға енді қалалық ақсақалдар кеңесі мен облыстық ішкі істер департаментінің ақсақалдар кеңесінің мүшелері көмекке келмекші. Ең бастысы, біз қалалық ардагерлер кеңесі, одан кейін ішкі істер департаментінің ардагерлер кеңесі, солардың мүшелері, солардың төрағаларымен бірге жүрміз. Себебі осы ауылда тұратын ардагерлерді біріктіріп, сол ардагерлер кеңесі осы біздің құрып жатқан қызметкерлердің үстінен қарап, солардың жұмысына баға беріп, халықты ұйымдастырып, жеке шаруаларды да осы деңгейде шешіп, соны шешілмеген деңгейдегі сұрақтарды бізге жеткізіп, билікке. Біз оны қосыла бірге шешуіміз керек. Номері 24-ші учаскелік полиция бекеті Ақжар 2 ауылында орналасқан. Мұндағы 3 тәртіп сақшысы 22369 ақтөбеліктің қауіпсіздігіне жауапты. Яғни Ақжар 2, Ақжар плюс, Садовод, Кірпішті, Ақшат, Өрлеу ауылдарымен қатар 30 бау бақша ұжымын бақылауда ұстайды. Солардың бірі Аман Тайпақов. 10 жылдан бері учаскелік инспектор қызметін атқарып жүр. Оның айтуынша, өз бақылауындағы ауылдарда жыл басынан бері 9 пәтер ұрлығы тіркелген. Оған қоса автокөлік ұрлығы да кездеседі. Жасалған қылмыстардың 4-і ашылған. Елді мекендерді аралаймыз, арыз шағымдарды қаралады, әкімшілік құқық бұзушыларды сотқа да апарамыз. Енді қарасаңыз, халық саны 22369. Ол 3 учаскелік полицияға енді халықтың бәрін аралап үлгеру мүмкін емес енді. Қосымша учаскелік полиция инспекторлары қажет. Қазіргі уақытта бірінші бағанағы сол территорияларға сәйкестендіргеннен кейін бір жерлерде көп, бір жерлерде аз. 3000 болатын болса, бізге ондай мүмкіндігі жоқ, бірақ қазіргі уақытта 3 адамнан қойғанның өзінде де ол бірінші қадам дұрыс басталады. Ал енді басқа жақта жүрген осы бөлгеннен кейін босаған полицейлерді біз қосамыз. Ол 5-еу болады. 22000 ол жерде тек қана 3000 адамға ғана қарамастан, ол жерге мән жағдайды қарау керек. Ол жерде қылмыс қалай? Ақжар 2 ауылы тұрғындарының учаскелік полиция инспекторы мен басқарушы компания өкілдерінің жұмыстарына көңілдері толады. Дегенмен мәселе де жоқ емес. Бір аяқ күн тұрып келеді автобуста. Автобус нашар. Нашар, бір сосын сыймайды. Кішкентай автобустар көне бұзылады. Осы мына кісіге де арыза барып бердім. Ардагерлер советі болып. Соның бір мен
Конечно, основа қайда бөлінді? Бұл жерде конечно основа құжы кіретте, круговой кіретте, ауылды айналып шығады, шығып кетеді. Қазір жүріп отқанда пасекте. Бір-екі күнге адам санаңдаршы, автобус қала жүрді. Ілияс Испанов, номері 21-ші басқарушы компания директоры Талғат Көпеевке де бірқатар тапсырмалар берді. Көктемде су басу қаупі бар ауылдарды қардан тазартып, техникаларды көбейту қажет. Көгалдандыру жұмыстарына да дайындықты қазірден бастау керек деді қала басшысы. Асел Салимова, Алексей Оразов. Тәулік. Балаларымызды бақшаға емес, аурухана түрмеге қалдырып бара жатқан сияқтымыз. Бұған дейін Сымбат жеке мектебінің жанындағы әсем балабақшасында тәрбиеленіп келген 100-ден астам бала жаңа жылдан кейін құрылтайшының иелігіндегі өзге нысанға уақытша ауыстырылды. Өйткені әсем балабақшасы жөндеуге жабылған. Балалары тәрбиелатын қазіргі орынға көңілдері толмаған бір тобана бүгін біздің редакциямызға шағымданды. Айман Болатқызының репортажында толығырақ. Атаналар қанша қаққанымен есік ашылмады. Бұл келіншектердің балалары іште жоқ, бірақ өзге тәрбиеленушілер бар. Ал Жадыра Отарова баламды мұндай жерге таңнан кешке дейін қалдыра алмаймын дейді. Ужасный жер. Вообще, ол деген, как біз кіргенде тюрмаға кірген сияқты, больница бір старый, андай туалет, вообще, мен вообще өмірімде көрген жоқпын ондай туалетті. Олып тұр аяғымыз ана жерде, атаналардың аяғы тоңып қалды. Не то, что бала, а бала коридорға жүреді. Элинолимдер, жамау-жамау, ескі, есіктерін ұжы, вообще, онда есік жоқ қазір. Мен онда жерге балдарын тастай алмайым. Антисанитария, санитарны ешіне көріп тұран жоқ мен. Қалай жерде тамақ ішеді, қай жерде ойнайды бала. Бақша Ақтөбе кооператив колледжінің ғимаратында орналасқан. Кіреберісі есік ғимараттың жанынан. Сыртында зерде білім беру орталығы деген атау бар. Садикке келгеннен бері 2 ай болды, далаға шыққан жоқ, ана жақта ізде жоқ, барып қараңыздар, играли площадкана. Балалар мұнда Сымбат жеке мектебінің әсем балабақшасынан ауыстырылған. Әсем бақшасы жөндеуге жабылды. Бұл орын құрылтайшының иелігіндегі ғимараттардың бірі, әрине балабақшаға мүлдем лайықталмаған. Іші старый краска, старый есік, старый туалет, анжақта старый кафель, кирпіш сияқты. Вот сондай неге амалымыз жоқтықтан баламызды қалдырдық. Амалымыз жоқ, потому что олар бізді қалай қуып алып келді. Ішіне кіргізбей тұр қазір. Кірген кезде прям линолим жоқ жерде. Немен жүресіздер? Лас, аяң носкиін қандай қапқара болады. Ол жер салқын, бала тоңат, ауырат. Біздер оған вообще не емес, біз наразымыз. Ішіне тек таңертең келеміз. Таңертең келеміз, есік ашық болады, өзіміз келеміз, 7:30-да келеміз, ешқандай тәрбиеші болмайды, күтеміз тәрбиешіні 8-ге дейін, сосын баланы тастап кетеміз. Мына бер жағында несі жақсы, енді ар жағына көшіргені біздің көңілімізге шықпай тұр. Әсем балабақшасы жөндеуге жабыларда 100-ден астам бүлдіршінді басқа орындарға ауыстыруға жет болады. Сол уақытта құрылтайшы қалалық білім бөлімінен өкілдер шақырып, ата-аналардың қатысуымен жиналыс өткізеді. Мектепке жасы жетіп тұрған балалар мемлекеттік өзге бақшаларға ауыстырылады да, әсем бақшасында қалатын 3-4 жасар бөбектерді құрылтайшы өзінің иелігіндегі өзге ғимараттарға бөледі. Көшердің бұрын ата-аналармен согласование жасалады. Жиналыс жасады, протокол жасады, гаранодан бір адам бар. Ескертілді. Ішінде келіспейтіндерді біздер аудардық, нер возможностьқа жерге бар, сол жерге аудардық өздерін сұраған жеріне. Бәрі рас, бірақ бұл ата-аналардың балалары қалалық білім бөлімі өкілінің көзінше ауыстырылған бір ғимарат ішіндегі аудиториядан күні бүгін келесі бір өте нашар бөлмеге көшілген. Айына бақшаға 13-14 мың теңге төлеп отырмыз деген ата-аналар мәселеге қалалық білім бөлімінің араласуын талап етті. Ондағылар жағдаймен әуелі танысып, реттеуге уәде берді. Айман Болатқызы, Сергей Калашников. Тәулік. Дүйсенбінің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде жүздескенше сау, саламатта болыңыздар.